Ne oldu? Жама симбиоз. Жоқ па? Тескі жоқ па? Қатаймай отыр, бос отыр. Бос. Тиіспеш маған бірақ? Бос отыр. Өзің далбайып. Ана Хасие, сәлем. Санахи, мен сені сүйем. О, қалайсыңдар? Кореяда да өліп қалдыңдар ма? Құрметті достар, Кореяда емес, әлі Москвадамыз. Ал достар, бастайық. Бәрібір, көңілге түсейін до конца. Сағынып қалдыңдар ма? Иә, байқадым сағынғандарымды. Мен одан да қатты сағындым. Ал, бастайық. Санахи! Санахи, Ана Хасие! Түн болды, 2 күн история жоқ, біз қайда шықтық, демалуға шықтық. Қазір, кет, машина кім айдайды? Дача деген. Машина. Ешкім айдағысы келмейді. Сулифа. Алейкум. Алейкум салам. Айтшы, қанша нәрсе тұрса да мамаңа дайындаған жетпей ма? Конечно. Сағынасың. Мен ешқайсысы қызық емес, конкретно дейін. Ешқайсысы. Азыр бір жейсің қызық, и потом... То, что... Ана шарларды бекер айтып жатқан жоқпын. Это Дархан да? Я. Мен алам деген машина ғоны, мә саған. Бентли. Ок, кайф. Әркім өзіңкіне ұқсап. Кән жәке көрсетіңіз. Жәке нәға, бірінші. Мен түспейм. Ұлдай ма? Түспейм. Ал да қанса? Вот клуб Мухтак. Көңіл күймен. Бұрындар ана телевизорларда көргенде машиналар көміліп қалып, датауға қаржы алып деп айтатын еді. Сенбейтін еді, мынаны қараңыздар. Мына действительно көміліп қалған ғой, шыға алмайды. Қарды қараңдар, қандай. Пиздец, короче. Мына екеуін қуықтары ұстамай жатыр, короче. Нақта шыққан жерде туалет жоқ. Іздеп. Бұрышқа кетті. Не болды? Жама симбиоз. Жоқ па? Тескі жоқ па? Кетшен екен. Мұндайларды естетпей ме не? Жәке боқтады. Жоқ. Бір жақсы бір отырыс болады. Шықтық, қандай керемет. Айтыңдар жігіттер, жәке айтыңыз. Мен сөзін айтпай жазым ой. Жәке сізден ұрламасақ кімнен ұрлаймыз енді? Мені банядан шықтық, қандай керемет. Бір сөз айтып. Жәке нәға, бірінші. Кет. Ұлдай ма? Түспейм.
осы қызбен танысқан жерге келдік. Міне осы жерде танысқан болатынбыз. Ол кезде менде Леха болатын, басқа машина болатын. Қасында 3 қыз бар. Жоқ, қасында 2 қыз бар. 2 қыз, иә. Общий үшеу. Жан жазады. Не істеп жатсың дейді. Потом айтады да келіп алып кетсің де, мен қазір тренировкадан келе жатырмын. Мен қоямын ғой. Мен қазір тренировкадан шығайын келемін деп қойшам. Былай отырамын. Артына 3 қыз отырады. Не сонымен? Короче, біздің приключение басталды. Біз махаббатқа тірелдік. Мынаны енді сендер айтыңдар. Екеуі сендердікі ғой. Бер кел. Монстрды айдату стоит па, стоит емес па? Правасы бар, бәрі нормально. Ойлайсыңдар, берейін ба или бермей-ақ қойын ба? Конечно, бер. От алып тұр. Дайынсың ғой? Давай кеттік. Жан. Қайсы газ, қайсы тұрмыз? Кнопка. Американец деген естуің бар ма? Жоқ. Айдамай жақсыз. Таймай отыр, қатаймай отыр, бос отыр. Жан, тиіспеш маған? Бос отыр. Бос отыр. Айнаға қара, айнаға. Тормоз бас. Сенші маған? Сенем, просто тормоз баста. Қара, сен бітесің, руль бұрған кезде газбен қос баспа. Қазір білесіңдер ме, 40 жыл таксист болғандардың өзі. Давай. Bugün biz bastayız. Mince dayın. Bastayız. Çok. Пару отстрелов сделай. Без проблем. Тоғыз айдың ішінде бұл крузияға бір обзор болмапты. Сендердің машиналарың бір көрсетейін енді. Land Cruiser 200-ка. Land Cruiser. V8. Мынандай қылып айтайыншы, короче. Братва, бұл машина мен алғалы бері 9 айда бір рестоға бармын айтайын. Тек қана майын ауыстыратын, и все. Еще білесіздер ма, бір нәрсесі бар да, бұның бәріне ұнайтын. Бұл газ, бензин. Бензинмен де жүреді, яғни газбен де жүреді. Короче, айтамай кеттім. Мен дұрыс түсіндіре алмадым, бірақтан машинаны жақсы білетіндер деді. Мынау барлық адамның арман деп ойлаймын. Ал өзің көрсетші бірақ. Ойбай. Бір зат айта салайыншы. Летний, зимний баллон екеуі де бар, короче. Давай түсір. Бір айта салайыншы. Мен өзім 14 миллионға алғам, бірақтан бағасы қымбаттады дейді. Сол примерно 15-ке сатасыңдар ғой, түсініңдер. Ұят қалмады ғой вообще, сағат 3-те өтіріктен андай мұңды өлеңмен, ойбай, несін айтасың, күшті нәрсе дайындап жатырмын деп сала беретін болыпты ғой, вообще түсінбей жатырмын мен ше. Жоқ, вообще дырбыр идеяң деген не ол? Қалай қателесуге болады вообще? Жоқ, мен қателесем деп қателескен жоқ, просто оқырмандарға да кішкене бірдеңе жазатын нәрсе болсын дедім да, дырбыр идеяң деп жазып жіберем. Қарасаңыздаршы, общем, маған қыртпаш далбайып деп жазып жіберіпті де. Просто осы история саған арналады, өзің далбайып. Нормально ма?